Құрметті жиынға қатысушылар, бүгін біз Нұр Отан партияның саяси кеңесінің кеңейтілген отырысын өткізу үшін жиналып отырмыз. Биыл Нұр Отан партиясына 15 жыл толады. Алғашқы күннен бастап біздің партия тың бастамалар көтеріп, жауапты шешімдер қабылдауына ұйытқы болып келеді. Елдің арасында етене қайнап, халықтың мүдделерін жеткізіп жүрген қоғамдық ұжым болып саналады. Нағыз халықтық партия екенін көрсетіп келе жатқанын көріп отырмыз. Сол себепті өткен сайлаулардың бәрінде көпшіліктің сеніміне ие болып келеді. Өткен парламент сайлауында, президент сайлауында да біздің партияның дәрежесі менен беделі халықтың арасында жоғары екенін көрсетіп келе жатырмыз. Осы жолда жұмыс істей беру керек. Екіншіден, біздің қабылдаған платформамыз бар 17 жылға дейін. 17 жыл әлі болған жоқ. Дегенменен осы жылдардың арасында не істедік, не қойдық, қандай кемшіліктер бар, болашақта не істеуіміз керек. Сол жөнінен бүгінгі саяси кеңестің отырысын өткіземіз. Уважаемые участники расширенного заседания Политсовета партии Нур Отан. Сегодня на повестке дня об итогах реализации партийной платформы «Казахстан. Цели 2017. Национальный план действия». Во-первых, выполнение предвыборных задач. Главное, суть партийной работы, мы должны подвести итог и доложить народу. Во-вторых, Нур Отан – партия конкретных дел. Интересы народа, повышение благосостояния людей, справедливое государство на службе всех казахстанцев – вот в чем главная забота нашей партии. В-третьих, системность партийной работы, реализация предвыборных планов – это базовый элемент долгосрочного политического лидерства партии Нур Отан. Вот эти два вопроса повестки дня мы будем обсуждать. Какие будут предложения? Согласиться? Нет возражений? Нет, спасибо. Если нет, то предлагаю перейти к обсуждению, заслушать доклады руководства правительства. Слово предоставляет члену бюро Политсовета, первому заместителю премьер-министра Бахытжану Абдировичу Сагынтаеву. Он доложит о работе правительства по реализации предвыборной программы партии.